Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, қадірлі көрермендер. Сөз бен саз бағдарламасының YouTube каналы бүгін Жаңаөзен қаласында. Жамадай Жылқыбаев Әспенбет дейтін ағамның шаңырағындамын. Енді, әсеке, қош келдік. Қош келдіңдер. Сізді осы Маңғыстаудың ойы мен қыры таниды ғой. Бүгін сіздің шаңырағыңызға арнайы аттың басын бұрып келіп жатырмын. Бір ауыз тілегіңіз көрермендерге, бізге. Ал енді армысыңдар, текті қазақтарым, қайырлы кеш. Бүгін мінекей шаңырағымызға Бердіқан ініміз келіп, інім келіп, осы енді мына қасымда отырған бәйбішемнің енді қолөнер шеберлігі бар. Соны бір сұхбат жасаймын деген мақсаттармен осы Бердіқан інім келіп, біздің шаңырағымызға келіп жатыр. Ал енді мен бұл енді бір өзімнің мына жолдасым таныстырып жіберейін. Кім деген кісі? Бұл кісінің енді аты жөні Оразалиева Рая Бұрабекқызы. 8 арыс Адайдың бұзауынан тарайтын Ақбота қызы. Ал енді қош келдің тағы да Бердіқан інім. Осы енді мен таныстырып жатқан. Ал шаңырағыңызға тойға келейік, алашыққа келейік. Енді бұған дейінде жақсы сыйласып жатқан аға ініміз ғой. Сіз туралы бөлек айтамыз әлі талай. Біз айтпасақ та бәрі ұрпақ айтады сіздің рахмет аңызға бергісіз әңгімелеріңізді. Енді микрофон жеңешеме берсең, мына жеңешем рекордтар кітабына тіркелген қазақтың құрақ көрпесі деген, жалпы құрақ құрау дейтін оңай шаруа емес, жеңеше, солай ғой. Бір адамның не дейді, бір сабырлыққа шақыратын ба, үлкен төзімділікті талап ететін ба, сондай өнер ғой. Енді біздің сауатымыз жетіңкірмейді. Жалпы өзіңіздің қысқаша өмірбаяныңыз, туған күніңізден бастап, қай жылы, қай айда, қай жерде, қандай семьяда туып өстіңіз, содан бастап күні бүгінге дейінгі өмірбаяныңызды бір минутқа сыйғызып айтып жіберші алдымен. 16 сентябрь 68 жылы тудым осы Жаңаөзен қаласында. Ата-анам, әкем транспорт мекемеде жұмыс жасады. Анам строитель болды. Мен үйде балалардың үшіншісімін. Екі ағам, бір інім, үш сіңлім бар. Өзім кітапханада жұмыс жасадым. 88 жылы тұрмыс құрып, 4 баламыз бар. 4 балада аяқтанды. Қазір немере жендер бар, шүкір. Қазір енді соңғы мына 10 жылда осы құрақ саласымен айналысып келем. Айналысқанда тек өзімізге тіктім. Хобби ретінде ғой. Иә, хобби ретінде айналыстым. Тоқыма тоқыдым. Өзіміздің бір түйір тал гүліміз, қызымыз бар. Соның жасауын 10-12 жыл бұрын өзім қолыммен тіктім, оюлап бәрін. Құрақпен содан басталып кетті негізі. Ал шеберлік қайдан келіп жатыр сізге? Шеберлік кез келген адам құрақ көрпені жасай бермейді ғой. Нағашыларыңыздан ба, анаңыздан, я әкелеріңізден шеберлік бар ма? Әлде басқа біреулерден арнайы үйреніп алдыңыз ба? Негізінде мен сол жасаймын тігіп бастадым, бірақ ол уақытта құрақты не қылған жоқпын. Былай жай тігіп жүрдім. Үй көйлек, балдардың киімін, уақыт өк. Сол бері келе сол тігін азартқа түскендей болды. Бір құраққа, мына именно мына көрпе саласына, мына жастықтарға қызығушылығым. Келін, көрпелерді жайлап көрсете берші, бері қарай жақындатып. Келін көрсетіп бердіңіз, айтып отырыңызшы. Біздер енді түсінбейміз, білмейміз ғой кәдімгі. Мынау енді қазіргі тігіліп жатқан детский набор. Мынау көпшігі. Мынау жастығы. Жастығы. Мынау жамбы. Мында құрақ па кәдімгідей? Мынау айналасы құрақ. Мынаның ортасы наклейка дейді, матаға салынған. Қазіргі осы балдарға осылай мода болып жатыр. Қызықтырып. Иә. Мынау жамылатыны. Мынау жамылғы көрпесі. Мынау төсек көрпесі. Оны да ашып көрсетіп жібер. Енді осы наборды, жастығын, көрпесін және төсенішін, жамылғысын жасап шығу үшін қанша уақыт кетеді? 15 күнде кетеді. 15 күнде. 15 күн. Енді бұны сатуға бола ма, әлде тек өзіңіз үшін ғана жасайсыз ба? Соңғы бір жыл уже сатумен айналысам. Бұрын тек өзім үшін қайынсіңлеріме тіктім, өзімнің қызыма тіктім деген сияқты. Қазір енді уже на профессиональном уровне дейді ғой, қазір уже соның бәрін үйреніп әбден еткеннен кейін уже сумкілерді құраймыз. Осы құрақты кәдімгідей түсіндіріп айтыңызшы.
Мынау мысалға мен менің маған салса, мен осындай қылып жасаулы тұрған нәрсені суретке түсіріп алам да, соны матаға принтерге басып, тегіс мата қылып шығара салған мен үшін оңай. Иә. Ал мынау тұрған, кәдім азаптың азабы ғой, ананың бәрін құрастырып шығасыз ғой, иә? Иә. Мынаны әр қайсын жақындатып көрсетіп жіберіңіз. Әр қайсын бөлек-бөлек. Мынан әр қайсын бөлек 2.5 сантиметр лента қылып қиып аламыз бірінші. Астына плезирин дейтін матаны қатайту үшін, былай-былай қозғалмау үшін жабыстырып аламыз. Мынан да әр қайсын бөлек-бөлек төртбұрышты қылып қиып алып, сосын оның бәрін конструктор құсатып құрастырамыз. Бұл негізінде нені талап етеді адамға терпение дейді ғой. Шыдамдылық, сабырлық. Иә, сабырлық соның бәрін талап етеді. Ал енді ана сөмкеңіз, қазақша сөмке, құрақ сөмке. Иә. Бағасы қанша тұрады? Мысалы, мен қазір сатып аламын десем. Бұл сату бағасы 10 000 000. 10 000 теңгеден басталады, иә? 10 000 теңгеден басталады. Сосын мынандай қазір жастар көбіне осындай жиналмалыны сұрайды. Бұл не? Бұл жиналмалы, мынандай кішкентай қолдорба дейді қазақша. Мә? Былай айтқанда шопер. Мә? Анау асты болып қалды, жа жабылып тұрған. Құрақ асты болып қалады. Мә? Асты сонда мықты болып тұрады мынаның. Ішіне Ішіне тойға барғанда сарқыт салып аласың. Иә. Любой нәрсені салып алуға болады. Дүкенге барғанда да мына нені пакеттерді сатып алады ғой. А мынау машинге салады, жуып алады автоматтарға. Төзімді, ыңғайлы. Жинап алып. Не деген механизм? Ана бар. Ішіне соттың салып алып жүре беруге. Иә. Қолға іліп алып. Өте ыңғайлы. Қыз-келіншектер мынандай жаңалықты көрдіңіздер ме? Жеңешімде жаңалықтар бар екен. Қазіргі заманауи үлгідегі құрақтар. Ары қарай? Мынау қазіргі заманауи Әселина Батыр дейтін шығарып атқан қазіргі новый модель қыз келіншектерге көрпеге. Бұл не? Киіз бе әлде мата ма? Жоқ. Мынау деген турецкий велюрдан тігілетін көрпелер. Мынау көрпенің просто заготовкасы ғой қазіргі уақытта. Оюлары. Мынау енді кәдімгі құрақ көрпе ғой, да? Мынау кәдімгі дұрыс былтыр Астана күніне, Рәміздер күніне Астанада 4 июньде өткен неде фестивальда тігілген көрпе мынау. Қошқар мүйіз. 133 құрақтан тұрады мынау. 14-те 14 құрақтан. 133 штук тігіліп, мозаика құсатып, қошқар мүйіз құрап шықтық осыдан. Осымен 200 адам қатысып, сол жерде 500 метрлі көрпе жайылып, Қазақстанның Гиннес кітабына ендік. 200 адам енді құрақшылар бүткіл Қазақстаннан. Сол қатысқанға бізге мынандай сертификат берді. Именно мынау Қазақстандық деп. Осылар қазір осы көрпелі биыл енді тағы да сентябрьдің 8 мен 14 аралығында өтеді. Екінші аламан құрақ оны бастап осыны жүргізіп, былтырда биылда жүргізіп жатқан алматылық Нұргүл Абайхан дейтін ханым. Қазір оның су авторы Әселина Батыр дизайнын шығарып атқан. Былтыр біз ұзынан метрінен жайсақ 500 метр қылып, биыл оны кілем тәріздес қылып жаяды деп отыр. Ол жерге 100 мемлекеттен адамдар келеді. Осы біздің қазақтың құрағын айранды мысалы үшін немістер патенттеп кетті. Сол құрақ біздің Қазақстанның өзінде қалу үшін, өзіміздің жаңа брендіміз болып қалыптасу үшін жасалып отқан нәрсе. Былтыр солай болды. Биыл да солай болады. Енді Маңғыстау облысында құрақшылар біраз бар ма, әлде баяу дамыған ба? Құрақшылар бар. Бірақ былтыр бар болғаны 11 адам қатысты Маңғыстаудың өзіне. Астанаға. Биыл 26 адам шығып отыр. Баруға. А олардың жолын, шығынын, жату, тұру, қонағасы, қонақ үй дегендерін кім қамтиды? Әркім өзінің қалтасынан ба? Былтыр бәрі өзіміздің қалтамыздан болды. Биыл да дәл солай болатын шығар. Әкімшіліктен, облыстан ешқандай көмек болған жоқ. А егер біздің Маңғыстау облысының атынан бара жатсыздар, сіздерге мынандай демеуші тауып қойдық, болмаса қаржы бөліп қойдық десеңіздер, десе онда көп адам қатысады. Көп адам қатысады және көбірек көрсетуге мүмкіндіктеріңіз болады ғой, иә? Болады, иә. Енді біздің облыста осы құрақ құраушылардың бірлестігі, одағы бар ма? Жоқ. Әркім өзінің білгенінше, әркім өзінің несіне қарай жасап отыр, иә? Әркім өзінің жұмысын өзі жасайды. Просто общий чатымыз бар, бір-бірімізбен хабарласып отырамыз. Сосын жаңағындай
жаңағы ұршық пати бірдемеде, мысал үшін сондайда қосымша шығып атамыз. Сосын ярмарка ұйымдастырылады кейде Ақтауда андасында. Сондайға шақырады. Сонда өзіңнің тігіп апарған затыңды, мысал үшін сумканың түр-түрін тігесің, жастықтарды тігесің, мынандай көрпешелерді тігесің, қыз жасауларын, шымылдық тігесің бе, сондайларды алып барып сатуға болады. Басқа... Ол да ақылы, иә, әлде тегін бе? Жоқ, ол тегін. Енді анау бір құрақ көрпе дедіңіз ғой, сол бірден асы қанша тұрады? Бірден асы ішімен былтыр мысал үшін Астанада 70 мыңнан сатылды. Бірден асы? Бірден асы. Ал қыздың жасауында неше көрпе, неше көпшік жастық болады, неше жамылғы болады? Енді ол құрақ көрпе 10-ға дейін бере береді. Комплекті? Комплекті ол 10-ға дейін бере береді. Оның ішінде 4 жастық, 70-те 70. Сосын валиктері болады. Ол көрпенің, мысал үшін біздің ауылда бұлар деген 35 пен 50 мыңның аралығында. Күрделілігіне қарай. Жеңілді, ойы жеңілдеу болса, онда жеңілдеу өте, арзандау өтеді. Яғни, бұл жерде матаның материалы басқа емес, тек қана сіздің шығармашылығыңыз бағаланады ғой? Шығармашылық та бағаланады, мата да бағаланады. Себебі мата деген әртүрлі ғой. Қымбат мата бар, арзан мата бар. Қымбат матаның тігілуі кішкене қиындық бермейді шығар, арзан мата кішкене қиындау болатын еді ғой? Әлде бәрі бір ме? Разницасы жоқ негізінде, бірақ қымбат мата қанша дегенмен әдемі көрінеді. Көруге де әдемі болу керек қой, анау сіздің ойыңыздағы нәрсені анаған түсірген кезде де әдемі көрініп тұру үшін. Қымбатырақ мата аласыз, енді одан кейін оның бағасы да қымбаттау болуы мүмкін. Бір қыздың жасауы жоғымен қанша тұрады қазіргі орта бағамен? Қазір орта бағамен 500-550. Яғни менің 500 мың теңгем болса, сізге келіп тапсырсам, сіз менің қызымның жасауын жасап беруге мүмкіндігіңіз бар ғой. Уақыты қанша? Енді ол тіктіретін адам айтады. Мысалы үшін маған осындай бір айдың асықпай тік десе, асықпай тігемін дейсіз ғой, тез десе, онда сен ақшасын көбейтіп жіберіп, тезірек бітіріп беру мүмкіндік бар, иә? Сізді қалай табамыз? Ұялы телефоныңыз 8 неше? Айтып жіберіңіз, мен әдейі айтып қояйын, өйткені біз ұлттық мәселелерге ғана жарнама жасаймыз. Қалған жарнаманың бәрі ақылы, тек қазақтың ұлттық брендтеріне ғана тегін жарнама. Ұялы телефоныңызды айтып жіберіңіз. 8-701-368-99-26. Жаңаөзен қаласы. Аты жөніңіз? Ырысбекова Боранбекқызы. Енді жастарды үйрету үшін сізге мастер-классқа келсе, ақша сұрайсыз ба, әлде тегін жасап бересіз бе? Үйретесіз бе? Үйретемін. Тегін? Тегін. Жаңаөзен қаласында тұрасыз. Үйренемін деген адамға әңгіме жоқ, өзімнің бар білгенімді үйретемін. Бірақ тегін үйретемін. Ақылы емес. Себебі жастар оған ақылы болса, көп келе бермейді. Тегін дегеннің өзінде де қазіргі жастар осыған келді ме? Ол қиын жарба сияқты. Ол қызығушылық болу керек ол адамда. Аржан, ниет болу керек қой, соған деген махаббат болу керек қой. Иә, қызығушылық болса, ол адам алып кетеді. Қызығушылық болмаса, ол адамға ол керек емес те, ол қалып қояды просто-напросто. Ең бастысы қызығатын жастар болса, кез келген уақытта тегін үйретуге дайынсыз. Иә. Енді болашақта шебер боламын деген қыз келіншектерге тек құрақ тікпей қойсын, кез келген қазақтың кез келген нәрсесін тігем деп талаптанатын қыздарға ең бірінші қажет болатын нәрселер не? Сабырлық, икемділік деген сияқты. Нелер жетіспеу болу керек ол кісіде? Ең біріншіде адамның өзінің ынтасы болу керек. Ниеті болу керек, иә? Өнерге деген. Үйренем деп ниеті болу керек. Сосын қалған затын ниет болса, басқасы өзі жайлап келе береді. Бірінен кейін бірі келе береді, иә? Енді бізде осы матаның проблемасы қалай? Мысалға шекарамен Қазақстанның орталығынан біз алыс жатырмыз, иә? Ең шеттегі картаның ең шетіндегі облыс, бізге барлығы тасымал арқылы келеді біздің өзімізде. Бұл мата шығаратын нәрсе жоқ қой бізде, иә? Тасымалмен. Енді Маңғыстаудағы матаның бағасы мен Астанадағы матаның бағасы, Алматыдағы матаның бағасы, немесе Шымкенттегі матаның бағасы 2-3 түрлі. Иә, 2-3-сі қымбат бір жерде, бір жерде 2-3-сі арзан. Енді сол жақтағы дәл осындай көрпе бағасы төмен болады да, Маңғыстаудағы жоғары бола ма, әлде барлық жерде осы өнер бірдей бағаланады ма? Алматы жақта арзандау болады, себебі мына матаны мен Алматыдан мысалы үшін 3,5-нан ала аламын заказбен. Шаршы метрін 3500 теңгеден аласыз. Сосын бір көрпеге? Бір көрпеге менде кем дегенде 3 метр мата кетеді. Үсті асты менде. Ал Маңғыстаудан? Маңғыстауда бізде бұның метрі 8-9 мың, именно мына маталардың люкстің. Яғни 2,5, 3,5 қымбат, иә бізде? Иә, сондықтан бізде ол қымбаттау болады. Соған да байланысты, иә? Иә, матаға да байланысты, матаның бағасына байланысты. Арзандау мата болса, онда ол соответственно арзандау болады. Енді мынандай қылуға бола ма? Мысалы, мата сататын азамат
иә, кәсіпкер. Мынау сіздің қолыңыз жетпей жүрген маталарды мен сатамын мысалы. Енді соған былай қылып қоюға бола ма? Сіз осы құрақ көрпені жасайтын сертификатыңыз болса, менің мысалы келіншегімнің ешқандай сертификаты жоқ, ол қарапайым адам. Енді қарапайым адамға 3500 теңгеден сатып, осы қазақи нәрсемен айналысатын адамдарға 1800 теңгеден сатуға бола ма екен кәсіпкерлерге? Ұлттық қолөнерді қолдау үшін болатын шығар. Олай қылып жасап қою деген біз үшін арман ба, әлде бір үйлестіруге болатын сияқты ма? Негізі болатын нәрсе. Негізі ниеттенсе болады ғой, иә. Себебі бізде шебер көп қой, оны шебер көп бізде. Қатты бір ұтылмайтын сияқты одан негізі. Қайта керісінше тезірек өтіп, ол адамға осы шеберлердің арасында танымал болуға да не сияқты. Клиент көбейтуге де болады, олай жасауға. Енді осы құрақтан тағы нелер жасауға болады? Сөңкені айттыңыз, кошелекті, ақша салғышты айттыңыз. Балалардың, қыздардың, үйдің, тұрғын үйдің көрпе төсегін айттыңыз, енді басқа да не жасауға болады құрақтан? Кез келген нәрсені жасай беруге бола ма, әлде оның өзінің ережесі бар ма? Мысалы үшін диван жапқыштар тіге береміз біз, құрақтан шымылдық та тіге береміз. Түрлі түрлі нәрсені шығара беруге болады бұдан. Яғни шебердің фантазиясына байланысты. Иә. Маңғыстау шеберлеріне, құрақшыларына бір ауыз тілегіңіз. Бастар бірігіп, ауыз біршілікте болып, осы қазақтың өнерін дамыта берсек. Тоқтамау керек. Тоқтамау керек. Себебі бұл болашаққа керек нәрсе, жастарға керек нәрсе. Бұл құрып кетпеу керек. Жалпы жастардың қызығушылығы бар ма? Шамалы. Әлде сіздерден кейін үзілетін сияқты ма? Үзіліп те қалмайды, бірақ алға қарай қатты дамып та кетеді деп айта алмаймын. Олай қарқынды емес қой? Иә, себебі жастар болған көп, әуес емес. Мысалы, мынау біздің мұғалімдік мамандық кезінде осы бір ең төменгі дәрежедегі мамандық болып табылды ғой, сабақ білмейтін бала түсе салып деген сияқты. Кейін қазір министрлік мұғалімнің мәртебесін көтеріп, заңын қабылдап, айлығын көтеріп еді. Қазір кәдімгі ер адамдар, жігіттер мұғалім болатын, 500 мың, 800 мың айлық алатын мұғалімдер бар да, сондай көтер. Сол сияқты мынау ұлттық өнермен айналысатын кісілерді, мынау оқитын жаңағы не деп, мына жоғары оқу орнында бұны не қалай оқиды? Дизайнды оқи ма, әлде тігінші деген арнайы мамандық бола ма? Тігіншілік деген арнайы мамандық жоқ, дизайнерлер бар. Иә, енді осыған мемлекет грантты көбейтіп, грантты көбейтсе, осы мысалы үшін қолөнершілерді қолдаса, онда бұл өнер дамиды. Бұған енді мемлекеттен қолдау керек. Шетелден келетін туристер, мен бірнеше туристтен естідім, мен кәрістермен сөйлестім, жапондармен сөйлестім, әуежайға барып жатқан кезде айтады, бізді мында қыдыртты, рексусқа апарды, теңізге апарды, тағы осындай осындай, бірақ біз бірде бір қазақи нәрсе көрмей кетіп жатырмыз, бізге бір тауып әкеліп берші деп. Енді оларға, яғни бүткіл әлемді көріп тұстаған шетелдіктерге, ол қонақ 5 жұлдызды қонақ үймен теңіз оларға қызық емес, ол өзінің мемлекетінде де бар да. Олар Қазақстанға келгенде қазақтың брендтерін көргісі келеді екен. Енді осы құрақ көрпе арқылы туризм, туристерді қызықтыруға бола ма? Егер туристер келіп тамашалайым десе, сіздің мүмкіндігіңіз бар ма көрсетуге туристерге? Көрсетуге мүмкіндік жоқ. О, енді ол үшін істеу керек. Ол үшін көрме ашу керек. Ол үшін қол бір орталықтану керек. Иә, бір үлкен орталық ашып, сол жерлерге әрқайсына өзіне мысалы үшін бір бутик сияқты мәне беріп қою керек. Әркім сол жерге апарып, өзінің қолөнерін сол жерге апарып тамашалап көрсете алатындай қылып, туристерге мысалы үшін сата алатын қылып, заказ қабылдай алатын қылып. Мысалы үшін мынандай сумка, басқа түрлі сумкаларды қазір Португалиядан мысалы үшін тігіншілер қазір уже заказ қабылдап отыр. Қазақстанда? Қазақстаннан. Қазақстанның тігіншілері мына Instagram арқылы, мына TikTok арқылы шығып, қазір уже солай өздерін жарнамалап жатыр. Тамаша. Және де шеттен америкалардан жаңағы басқа жақтардан да заказдар түседі осындайға. Енді сізге бір ұсыныс, мүмкін болар болмас. Сіздер енді Сенектің тұрғынысыздар, қазіргі бүткіл әлемді таңғалдырып отырған, кәдімгі келген адам аузы суы құрып айтатын, біздің қит болып жатқан табиғи шатқалымыз ол Бозжыра. Енді сіздің туып өскен жеріңізге ең жақын әлемдік бренд Бозжыра. Енді сол Бозжыраға барған туристердің барлығы соның басына барған кезде осындай нәрселерді сатып алатын бір арнайы дүкен ба, дүңгіршек па ашып қойып сауда жасауға бола ма, әлде бұл тиімсіз ба? Енді ол алыста боласын, тиімсіз болатын шығар. Күнде барып жатыр ғой адамдар. Бірақ күнде барып жатса, таңның атысы күннің батысы жүрсе жүрді адам деген. Күнде. Жасап қоюға болады ғой, неге болмайды? Болады. Болады. Және бұл тамақ емес, е, шіріп кететін. Иә, шіріп кететін зат емес. Оның срок годности жоқ. Ашып қойса, адамдар әлі не барады.
Енді мынандай таза коммерциялық мақсатта бір сұрақ қояйын. Мысалы, сіздің қолыңыздан шыққан туынды қыздың жасауы 500 мың теңге. Енді кімдерге 400 мың теңгеге тігіп бересіз? Кімдерге көмегіңіз бар, кімдерге қолдау бар, кімдерге жеңілдік бар? Әлде тек қана сол еңбегіңізді, көзмайыңызды бағалап отыра бересіз бе? Жоқ. Нелер міндетті түрде жасалады жеңілдіктер. Кейбір жағдайы жетпейтін нелерге тіпті тегін де жасап беріп отырған қан уақыттарымыз. Алла сауаптан жасын. Енді мүмкін матасын әкеліп берсе бағасы түсуі мүмкін ғой тағы да, иә? Болады, иә. Мата өзіңізде болса, оған келісе береміз ғой. Солай. Қатып қалған қайда жоқ. Енді осы бізді қазір Америкадан жазып атады, Австралиядан жазады біздің YouTube каналға. Түркияның Стамбул деген қаласынан жазады, сол Қазақстанның оңтүстіктері көп қарайды. Шардара, Жетісай деген жерлерден көп қазақтар қарайды. Жалпы қазақ еліне, осы қазақты ұлттық бренд жақсы көретін көрермендерге бір ауыз тілек. Осы өздерінің білетін қолдарынан келетін нәрселерді балдарға үйретіп, ары қарай дамыту тілектеспін. Ой сауыңыз, енді шеберлік дейтін кез келген адамға беріле бермейтін ерекше бір Алланың сыйы. Енді осыны ары қарай құнттап жасап, тіпті қазіргі кезде кәсіп қылып отырған сізге Алла қуат берсін дейміз, және қазақтың ұлттық брендін насихаттай беріңіз. Творчествоға табыс тілейміз. Бірнеше түрлі құрақты құрай беріңіз. Беліңіз ауырмасын, көзіңіз талмасын, қолыңыз жүрдек болсын деген тілек айтамыз. Және Астана қаласында өтетін құрақшылардың фестивалінде сізге сәттілік тілейміз. Маңғыстаудың атағын шығара беріңіз. Енді осы жерден біз сұхбатымызды аяқтайық. Бүгін мен Әсімбет нағашымның шаңырағында отырмын. Ал аман болайық. Осы жамағадай нағашыларымыздың әулетінде Әсекең туралы кейін бөлек сұхбат жасаймын. 16 желтоқсанға жақындаған кезде арнайы келіп Әсекеңнің өмірбаянын, оқиғасын айтамыз, жазамыз. Әлде бұл кісі айтылады. Ал бүгін осы Әсекеңнің келіншегі туралы, жалпы қазақтың құрақ құрау өнері туралы аз кем сұхбат жасадық. Келесі эфирде кездескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Әсеке, жеңеше аман отырыңыздар. Рахмет, сау болыңыз.